Сәлем, достар! Мен бүгін мен Мұғаш KZ арнасы. Бүгін мен не түсіреді деп ойламаңыздар. Иә, әрине, бүгінгі видео қысқа болайын деп отыр. Иә, қысқа, өте қысқа болады, өте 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 деп па. 2 минут сондай болып қалатын шығар. Білмеймін, 2 минутқа да жетпейді. Сол себепті кейбір маған енді Таразда тұратын адамдар айтты. Қалай аккаунт ашады деді біреулер, сөйтіп сұрады. Иә, мен айттым, оны видеода көретін боларсыңдар дедім. Ол мейлі деді. Сөйтіп менің видеомды көрейін деп отыр. Сол себепті мен осы видеоны түсіріп отырмын, әйтпесе түсірмейтін едім. Егер менің айтқан тәсілім іске асатын болса, лайк басып, подписаться деген қызыл кнопканы басып кетіңіздер. Ал аспайтын болса, ештеңке баспай ақ қойыңыздар. Сонымен, мен көрсетуді бастап кетейін. Міне, настройка дегенге кіресіздер. Бәріңіз білетін шығарсыздар. Настройки, ең не, мынау үш точканы басасыз. Сөйтіп настройки деген кіресіз. Ойбай, тоқтап күте тұрыңыздар. Ой, мына басып кеттік, ренжімеңіздер енді, ондай ондай болып тұрады телефонда. Сонымен, мына подключено дегенді басасыздар. Қазір кіреді. Міне, осындай шығады. Вход от имени дейді. Міне, менің аккаунтым. Настройка деген кіресіздер. Настройки деген ғой, подписки дейді. Міне, осының бәрін. Одан кейін мына учетный запись освещение текущей игру будут сохранены дейді. Осы выйти дейміз. Вы собираете выйти из учетном записи, игровой данные будут сохранены дейді. Подтвердить дейміз. Екеуі шығады: логин, сосын Supercell ID логин и және де play without дейді. Play without басасыз бірінші. Қазір ең бірінші сіздер, міне, осындай не болады: уровень, собери все кристаллы, барлық кристалларды жина. Міне, көрсетеді саған төбесі. Сәлем, мен Шелимін. Давай, мынау бүткіл кристалдарды жина, бұл менің кристалдарым дейді. Молодец дейді. Мә, черттар шықты. А так білеміз. Роботы, зажми, потяни красный джойстик дейді. Бұлар роботтар дейді. Қызыл кнопкамен бүйтіп алдыға шығар, өйстіп, иә, сөйтіп бас дейді. Содан кейін өйстіп ат дейді маған. Болды. Сәлем, оранжевый полоска жеткен. Бағана айттым, просто бас дейді. Жаңа цель. Бұл кезде қырас қызыл мына джойстик тұр ғой, соны бас сал дейді, сонда өледі дейді. Міне, өйстіп бәрін изи изи жыртамыз де. Молодец, енді мықты супер атакаға кірісеміз дейді. Ойбай, қазір дәл және тұрып супер силамен. Мә, өлмейді екенбіз, иә, біз. Міне, прирожденный боец дейді, сен өттің дейді. Міне, аттарыңызды өздеріңіз ағылшынша, қазақша, орысша қойып таңдайсыздар. Мен қазір өтірік жаза салайын. Не деп жазсам болады? Мен блэд деп жаза салайын өтірік. Көбісі осыны өз қолына, соны түсінбеймін. Белт дей салайық. Міне, зеленая палуба дейді. 3-те 3 ойыны бұл. Бұл жерде ұтып қаласың деп айтпаңыздар. Бұл жерде боттар. Міне, первый бот, второй бот, третий бот, четвертый, пятый деп бөлінеді. Хопа хоп деп атасың. Мынау осы түсінбеймін да. Боттар ойнайсың ғой, иә, сол кезде менімен болатын боттар қуанатын шығар, иә. Қорықпай бара бересің ғой. Ба, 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 ба. Паттенни. Және төртеу жинап алып жүр ғой, өлмейді бе екен? Көрдіңіз ма? Өлмейді. Кайф, өлмейсің. Бүйтіп пам дейсің. Ол байғұстар өле береді, мен өлмеймін. Оны 150-ден кетіреді. Мына нағыз боецтер болған да. Мынаны өлтіре салайықшы. Паттен. Мә саған. О, ұтып кеттік, Белт. Менің атым Белт болды. Міне, міне. Достар, осылай шығады. Тек қана осы, міне мынау ақ. Суретке мынау қоя салайық. Мына түсін таңдасаңыздар болады, бүйтіп. Оны білетін шығарсыздар. Новый дейді. Акция болып жатыр. Агент Пи деген шығып жатыр, білесіздер. Шелли бандитка деген бар.